Махаббатым менің, шапағатым менің, бір өзіңе ғашық жүрегім. Өмірдегі теңім, ажырамай сенім, мәңгі бірге болу тілегім. Эстрадамызға жаңа дуэт қосылды. Қабыл алыңыздар. Өмірде де, өнерде де қол ұстасып келе жатқан жұп Аскербек пен Жанна. Екеуміз ес білгелі әнге құмар, әнге жақын болып өскенбіз. Ал өсе келе өмірімізді музыкамен ұштастырған жандармыз. Яғни музыкалық біліміміз бар, өнеріміз, өміріміз музыкамен ұштасып, қазіргі таңда Тараз қаласындағы Кенен Әзірбаев атындағы Жамбыл облыстық филармониясында жұмыс жасаймыз. Ал тыңдарманға ұсынатын сезімге толы ырғақты туындыларыңыз жайлы айта өтіңіздер. Барша қазақстандық әнсүйер қауымға Ғани Айжановтың әніне, Самат Тоқпановтың сөзіне жазылған «Махаббат әні» деп аталатын әнімізді алып келдік. Өнерлі жұп бұл әнге алғашқы бейнеклипін түсірген. Бейнебаянда қыз бен жігіттің, ғашықтардың, жас отбасылардың арасындағы нәзік сезім, сүйіспеншілік бейнеленген. Тараз қаласының жас таланттары түсті. Өздеріңіз де тамашалай жатарсыздар, бейнебаянның әдемі, ерекше, қызықты сәттері бар. Бейнебаян жалпы тосын сыйға толы. Аскербек пен Жанна әрі қарай да шығармашылықтарын шыңдамақ. Бір альбомға шақ әндер бар. Көбісі махаббат тақырыбында және әке ана, әке ана жайлы әніміз бар. Біздің келесі бейнебаян түсіреміз деп жоспарлап отырған әніміз «Сені сүю» деп аталады. Бұл әннің авторлары ақын Ғайни Әлімбекқызы және өнердегі ұстазымыз Жандос Омаров. Олай болса, жаңа дуэттің тырнақ алды туындысын арнамыздан тамашалаңыздар. Құрметті «Той-думан» арнасының көрермендері, біз алғашқы бейнебаянымызды ұсынып отырмыз. Көріп, тамашалап, бағасын беріп жіберсеңіздер. «Той-думан» телеарнасында біздің «Махаббат» әніміз сіздердің жүректеріңізді жылытсын.